ал талдықорған қалалық полиция басқармасының бастығы қамауға алынды ол 27 жастағы қызды зорлады деген күдікке ілінді қазір талдықорғандағы уақытша ұстау абақтысында отыр жетісу облыстық полиция департаментінің басшысы атығай Арстановтың мәлімдеуінше оған қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 120 бабы екінші бөлігімен яғни қызметтік міндеттерін орындау кезінде жасаған зорлау бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды барлық мән қажетті сараптамалар тағайындау мен сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында зерделенеді қылмыстық істі тергеу қазақстан республикасының ішкі істер министрлігінің ерекше бақылауына алынды